Bismillahirrahmanirrahim. Жамандыққа жақсылықпен жауап беру. Адам табиғаты жамандық жасағанға жамандық жасауға, ізгілік жасағанға ізгілікпен жауап беруге бейім. Алайда Алланың кешірімін үміт еткен момин адам жамандық жасаған адамның өзіне кешірімділік танытып, оған жақсылықпен жауап бере білуі тиіс. Allah Teala kasiyetli Kur'an'ın Fussilet suresi 39. ayetinde A'udhu billahi mineşşeytanirracim İdfa' billeti hiye ahsen fe izellezî beyneke ve beynehu adavetun ke ennehu veliyun hamim. Sadakallahu lazim. Jamandıktın kayrımın en körkem jaksılıkmen kaytar. Sol vaqtta sen men ekeuñ araŋda düşmandık bolğan biriw өте жақын достой болып кетеді деп айтқан. Алла Тағала жамандық жасаған адамға хасан жақсылық қана жасауды емес, ахсан ең көркем түрде жақсылық жасауды бұйырған. Бұған жамандық жасаған адамды кешірумен қатар ол үшін дұға ету, сыйлық беру, жақсы қарым-қатынас құру сияқты тағы басқа істер жатады. Халқымызда мындайда айтылатын таспен ұрғанды аспен ұр, жақсылыққа жақсылық әр адамның ісі, жамандыққа жақсылық ер адамның ісі деген нақыл сөздер бар. Әр қашан кішіпейіл болып, тек жақсылықта болайық. Алла ниетімізді қабыл етсін.